Қайырлы таң, қазақ елі, назарларыңызда жаңалықтар, студияда Жамбыл Зинолла. Ыстамбұлда таяу шығыстағы ахуалдың шиеленісуіне байланысты ислам ынтымақтастығы ұйымының кезектен тыс саммиті өтті. Алқалы жиында Иерусалим қаласының құқықтық мәртебесі талқыға салынды. Саммит аясында сөз сөйлеген сенат төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев екі халық үшін екі мемлекет қағидатына сәйкес таяу шығыс мәселесін реттеу бойынша келіссөздер процесін жеделдету қажет деді. Түркия президенті ислам ынтымақтастығы ұйымының қазіргі төрағасы Реджеп Тайып Ердоған Израильдің басқыншылық әрекетін қатаң сынға алды. Жиын қорытындысы бойынша коммюнике қабылданды. Құжатта ұйымға мүше мемлекеттер әлем елдерін шығыс Иерусалимді Палестина астанасы деп тануға шақырды. Ақштың заңсыз әрекетіні Иерусалим топырағына басқыншылықпен кірген Израиль ғана қолдады. Қалған мемлекеттерге бұл заңсыз қарарды қолдамаған үшін алғысымды айтамын. Біз ислам елдері басқыншылық езгісінде қалған Иерусалим қаласын Палестина мемлекетінің астанасы деп мойындауға шақырамыз. Иерусалим әлемдегі негізгі үш дін үшінде қасиетті шаһар. Осы қала үшін талас орта ғасырлардан басталды. Енді сол соғыстың одан әрі жалғасуына жол бермеуіміз керек. Иерусалим бүкіл адамзаттың құндылығы екенін ескерген абзал. Бұл ретте Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымында белгіленген Иерусалимнің ашық мәртебесін сақтауды қолдайды. Израиль Газа секторымен арадағы барлық шекара бекеттерін жапты. Бұл тыйым қанша уақытқа созылатыны әзірге белгісіз. Аймақтағы ахуал ақыш президенті Дональд Трамптың Иерусалимді Израиль астанасы деп мойындағаннан кейін қайта ұшығып, әуе соққылары жиіледі. Израильдің күшті құрылым өкілдері Газа секторының солтүстігіндегі Хамас қозғалысының әскери бекеттерін атқылады. Айтуларынша Газа секторынан зымыран атылған. Сингапур мен Филиппин әскерилері бірлескен оқу-жаттығу өткізді. Осы арқылы қос тараптың жауынгерлері қала ішіндегі әскери іс-қимылдарға машықтануды көздейді. Бірлескен оқу-жаттығу өткізу туралы бастаманы Сингапурдың қорғаныс министрі көтерді. Тіпті өздерінің жаттығу алаңында ұсынған. Филиппин әскерилерімен тәжірибе алмасу барысында қала жағдайындағы қауіпті жоюға арналған жоспарымыздың бағытын айқындадық. Сондай-ақ лаңкестікке қарсы қадамдардың маңыздылығын ұқтық. Достық пен байланыс және кәсіби әріптестік екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайтады. Аймақта тұрақтылықты сақтауға негіз болады. Азияның оңтүстік шығысындағы мемлекеттердің бірлесе әрекет етуіне Ирак пен Левант лаңкестік тобы бүлік бастайтын жаңа жер іздеуі түрткі болды. Аймақтағы үкіметтер ақпарат алмасып, қиын қыстауда бір-біріне қол ұшын бере бастады. Ағымдағы жылдың мамыры мен қазан аралығында Филиппинде лаңкестерден Марави қаласын азат ету операциясы өткен болатын. Қақтығыстардың кесірінен мыңнан астам адам қаза тапты, басым бөлігі радикалдар. Сеулде солтүстік Кореяның ядролық шабуылынан аман қалу үшін жерасты бункері сатылып жатыр. Оның қалыңдығы 8 мм. Болаттан жасалған жабдық табиғи апаттардан, ядролық және бактериологиялық қарулардан, радиоактивті сәулелендіруден және газ шабуылынан қорғайды. Бункерге 8 төсек, тоңазытқыш, электр шәугімі және азық түлік сияды. Ол арқылы жер астында 20 күн өмір сүруге болады. Жарық пен бункердің ішінде орналасқан күн батареясы қамтамасыз етеді. Сонымен қатар, тұрғын жайда ауа тазартатын құрылғы мен қол электр генератор орнатылған. Бункердің бағасы 40 000 долларға жуық. Небәрі 3 айдың ішінде осындай құрылғының 4 данасы сатылған. Ким Джи Хван бункерлерді өндіруші компанияның өкілі. Бункерді жер астына 4 метр тереңдікте көмемізде үстіне бетон құямыз. Біздің ойымша ол ядролық жарылысқа төтеп беруі тиіс. Солтүстік Корея зымыран ұшырғанда, немесе олар ядролық қарудың жаңа түрін тапқаны жөнінде хабарлағанда, біз тұрғындар үшін күніне 20-ға жуық кеңес беріп өткіземіз. Еңбегі ерен елдің еңбегі еленбек. Бүгін елордада рухани жаңғыру бағдарламасының аясында туған жер, туған тіл, туған ел форумы өтеді. Онда Қазақстанның барлық өңірлерінен 200-ден астам делегат қатысады. Өз кәсібінің үздіктері, ел игілігіне қалтқысыз қызмет етіп жүрген мамандар марапатталады. Сонымен қатар жыл патриоты құрмет белгісі табысталып, өзге де аталымдар бойынша мадақталмақ. Ал ел ордасының 20 жылдығына орай Астана туралы қызықты деректерді назарларыңызға ұсынамыз. Бас шаһардағы көше атауларының 90% қазақланды. Жыл сайын ономастикалық комиссия мүшелері бұрынғы кеңес дәуірінен қалған атауларды өзгерту мақсатында қыруар жұмыс атқаруда. Мәселен, биыл бас шаһарда екі көше жаңа атауға ие болды. Олардың бірі Мәңгілік ел болса, келесісі Ұлы Дала. Қазіргі таңда Астана қаласында 944 көше бар, оның 16-сы даңғыл.
1997 мен 2017 жылдар аралығында бізде 852 көше қайта аталып, оның ішінде 417 көшеге жаңа атау берілді. Қазақстанның тәуелсіздігін бейнелейтін атаулар бар. Ол Алаш, Мәңгілік ел, Ұлы Дала, мысалы, тағы басқа көше. Қазақстанның бұрынғы астанасының атаулары берілген көшелер бар. Сығанақ, Сарайшық, тағы басқалар. Және еліміздің қоғам қайраткерлері, белгілі мемлекет қайраткерлердің есімдері берілген көшелер бар. Ташынов, Кенесары, сондай үлкен тұлғалардың аттары берілген көшелер бар. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында Таразда көп жылдан бері пәтер кезегінде тұрған 80 отбасы баспаналы болды. Оларға Қарасу шағын ауданынан нұрлы жер бағдарламасы бойынша бой көтерген тұрғын үйден пәтерлер берілді. Жылдар бой жаңа қонысты күткен жұртшылықтың қуанышында шек жоқ. Жергілікті әкімдік мерекеге орай алғашқы қоныстанушыларға тұрмыстық техника сыйға тартты. Тұрғындар тәуелсіздік күнін енді өз үйлерінде қарсы алатын болды. Үлкен бір сыйлық болды тәуелсіздік күнінде. 14 жыл кезекте тұрдым, пәтер жалға алып тұрдым. 4 балам бар. Балашаға бәріміз әдер қуанып жатырмыз. Ұзақ күткен пәтер еді. Қолымыз жетіп, әдер қуанышымыз қойнымызға сыймай. Ел жұртпен бөлісі осылай жатырмыз. Өзге де жаңалықтарға, Қазақстандағы мектеп бағдарламасына кәсіпкерлік және бизнес негіздері атты жаңа пән енгізілді. Әзірге тәжірибе түрінде ол еліміздегі 16 орта білім ордасында жүргізіледі. Ал келер жылдың қыркүйек айынан барлық мектептерде оқытылады. Апробацияға ұсынылған білім ошақтарының бірі Рудный қаласындағы нөмір 3-ші мектеп. Ондағы 10-ші, 11-ші сынып оқушылары енді кәсіпкерліктің қыр-сырын үйрене бастайды. Арнайы дайындалған оқулықтар жеткізілді. Онда қор биржасының жұмысы, бағалы қағаздар нарығы сияқты бизнес әлемінен жан-жақты мағлұмат берілген. Ол интерактивті пән, яғни 40% теориядан келетін болса, 15% ол іскерлік кейс, және де 45% ол ойынға берілген. Бұл пән көбінесе ойын ретінде өтеді. Оқушылар 2 жылдың ішінде бизнестің пайдалы және маңызды негіздерін оғады деген ойдамыз. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру заңына енгізілген өзгерістерге байланысты түсіндіру жұмыстары жүріп жатыр. Яғни тұрғындар 2020 жылға дейін қолданыстағы заң аясында тегін медициналық көмек ала береді. Қазір аурухана мен емханадағы емделушілерге аталған өзгерістер түсіндіріліп жатыр. Айта кетейік, биыл қыркүйек айында елбасының арнайы тапсырмасымен парламент аталған заңда қайта қарап әлеуметтік медициналық сақтандыруды қолданысқа енгізуді кейінге шегерген болатын. Бірінші кезекте мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру жүйесінде медициналық көмек көрсету 2018 жылдың 1-ші қаңтарынан 2020 жылдың 1-ші қаңтарына ауыстырылды. Ол бірінші өзгерісті, ең басты. Екінші өзгеріс ол жаңағы сақтандырылмаған халық үшін әлеуметтік кепілдендірілген тегін медициналық көмек ол 2022 жылдың 1-ші қаңтарына дейін жалғастырылады. Қан тапсырып, ажалға араша түс. Орал қаласында осындай атпен қайырымдылық шарасы басталды. Батыс қазақстандық белсенділер тобы аталған акция арқылы донорлар қозғалысын жандандырмақ ниетте. Жыл сайын облыстық қан орталығы 25 медициналық ұйымға 10 мың литрдей қан жөнелтеді. Бұл қажеттілік тұрақты донорлардың арқасында өтеліп келеді. Күніне орталыққа 50-ге жуық ерікті келіп қан тапсырады. Мекеме сондай-ақ 30 шақты ірі кәсіпорынмен байланыс орнатқан. Мен жылына 6 раз тапсырам. 2 ай сайын тапсырып тұрам. Біріншіден денсаулық қаның жақсы айналып тұрады. Екіншіден адамдардың өмірін сақтап қалып отырып қоям. Әртүрлі жағдайларда шұғыл шаралар кезінде тромбо жасушаларын дайындау қажет болып отырады. Сол кездерде қай уақытта хабарлассақ та әрдайым осы донорларымыздың арқасында қажетті қан компонентін әрбір ауруға жеткізіп отырамыз. Хабар арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар топтамасы осымен тәмам. Дені қойып, тыңдағандарыңызға рахмет, және 9:00-де өтетін орыс тіліндегі жаңалықтарды жіберіп алмауыңызды сұраймыз.